әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Құрмаш Махан, әнші. Кімге болса да өзінің ата-анасы бұл өмірдегі ең мейірімді, ең абзал жандар, ең қымбат жандар. Сол сияқты мен де анам, әкем мен үшін бұл дүниедегі ең мейірімді абзал жандар, ең жақсы адамдар. Өкінішке орай екеуі де қазір бұл дүниеде жоқ, екеуі де о дүниелік болған. Әкем ерте қайтты. Сонда менің 12 жасында 84-ші жылы қайтыс болды. Анамның дүние салғанда міне 6 жыл болды. 2012-де қайтты. 6 ағайындымыз ата-анамыздан. 2 ұл, 4 қыз, соның кенжесі мен. Әрине мен енді үйдің кенжесі болғаннан кейін ерекше маған еркелетіп мейіріммен қарады әкем де, анам да. Менің әкем аудандық орталықта сақтандыру компаниясында жұмыс істеді. Бұл кезде госстрах деп айтатын. Сол жерде жұмыс істеді. Әкеміз қайтқаннан кейін бір 7-8 жылдан кейін бір ауылда бір әже келіп, Алла, мына Жахан дейтін бәрі есімі Жарқынбай ғой. Жахан сондай өзі білгір жігіт еді. Өзі жоқ болса да бізге жақсылық жасап кетіп, сол бүгін шығып атыр деп. Сонда ана сақтандыру компаниясында жұмыс істеп жүр. Бұл кісілерді бір сондай бір мүлкім ба, қазір енді баламын ғой кезде. Бір заттарым ба, жағы сақтандыру үйім ба, сақтандырған екен. Содан үлкен қомақты бір сомма түсіп, жаңағы сол кісі өзіміздің үйге келіп, сол әкемізге ризашылығын білдіріп айтып отыратын. Әкем сондай өте ашық, жарқын, сондай білімді кісі болатын, қонақ жай болатын, қонақтар біздің үйге келген жақсы көретін. Менің әкемді өте жақсы көретін. Мен мұндаға дейін айтыр көз көрген дейді ғой. Көз көрген кісілерді көріп қалып атқан кезде Жахан деп сол еске алып отыратын, өте жақсы көретін, өте сыйлайтын, сыйлы кісі болған. Оның үстінде жаңағы бала кезден есімде, ауылда той-томалақ болса, біздің әкем біздің жаңағы кішігірім суырып салмалығы болатын, жаңағы ақындығы болатын, той басқарып жаңағы жиындарды көп басқаратын, топ жияр деп атады. Мысалы, ауылда үлкен той болатын болса, әулетте ағайын туыстың арасында үлкен той болатын болса, міндетті түрде біздің әкеміз сол жерде барып топ жиярға барып топ бастап ататын, өзінің ақыл кеңесін айтып отыратын. Өзінің бауырларының жағы оқып тоқуына себепкер болатын. Мен есімде, енді бізге үлкен кісілер ғой. Ол кезде ол кісілер енді бойдақ, бірақ біздің үйге келіп әкемізден сабақ алатын. Біздің әкеміз математика пәнінен өте зерек болған кісі. Мектепте оқып жүріп, 3-ші сыныптан 5-ші сыныпқа, 5-ші сыныптан 7-ші сыныпқа секіріп оқыған, өте білімді кісі болған. Талай кісілер жаңағы әкем өзі мына салада жұмыс дегенмен барлық саладан келіп әкеміздің ақыл сұрайтын кісілер көп болатын. Есімде, мысалы ауылда өстік, қой көзек деген болады. Қой көзекте қой баққан кезде жаңағы есекті ерттеп мініп алады да мен артына отырғызып қойып екеуміз қой бағатынбыз. Сонда талай аңыз ертегілер айтып беретін. Мен өте сондай аңызға, ертегілерге, сондай әңгімелерге өзім сондай сүйсініп өстім. Соның бәрі менің әкемнің маған кішкентай кезімде сол 12 жасқа дейінгі беріп кеткен сол тәлім тәрбиесі, сол аңыз ертегілер қиссалар арқылы көп деген нәрселер айтып кеткен. Сосын бір есімде қалғаны Қыз Жібек операсының Шегемен Төлегеннің жаңағы Бекежанның арияларын жатқа біліп айтып беріп отыр. Одан кейін тағы есімде өзі бір жақсы әдемі әдеби кітаптар оқыса, соны бізге кешке қарай бір өз қол босаған кезде бүкіл жанұямызды жинап алып, соны айтып беріп, ауызша айтып беріп отыратын. Манастың жаңағы
эпосын бізге оқып беріп отыратын қырғызша. Қырғыз тілінде оқып отырып, жаңағы арасында түсінбей қалған жеріміз болса, соны қазақша аударып беріп отыратын. Алдынан тете өскен әпкеміз бар 68 жылға. Мәриям. Сол екеуміз бір күні ауылда, масаханада, тапшаның үстінде, жұлдыздың астында ұйықтаймыз ғой жаздың күні. Көке ертек айтып беріңізші, ертек айтып беріңізші деп қоймай қойған кезде сол бір ертек айтып берген. Сол ертегімді қазір мен балаларыма айтып беремін. Өте қызық, соны ешқандай кітаптан таппадым. Шамасы мен ойлаймын анда. Сол табан астында ойдан шығарып берген ертегісі ме деп. Сол кішкентай кезінде ешкімге өтірік айтпа, өтірік айтушы болма, өліп баратсаң да ешкімге өтірік айтпа, және ешкімге бос сөз берме. Ал сөз бердің бе, өліп баратсаң да мұрыңнан қан ағып баратса да сол айтқан сөзіңде тұр, уәдеңде тұр дейді. Ең үлкен нәрсе осы. Одан кейін ең алдымен Құдай, одан кейін патша дейді. Патшаңды сыйла дейді. Патшасын сыйламаған ел ешқашан көгермейді деп осындай әңгімелер есімде. Мен есімде сенбі сайын мен қалаға, Тараз қаласына алып, жаңағы орталық моншаға алып келіп, моншаға түсіретін. Сол кезде моншаға жеткенше, моншадан шыққаннан кейін автовокзалға келіп, автобусқа отырғанша көшедегі кісілердің бәрі, ой жаға қалайсыз, ой жаға қалайсыз деп, ассалаумағалейкум, уағалейкум салам деп. Ама мен таңғалатынмын, мен кішкентай балалық мүмкін санам шектеулі шығар, бірақ өмірімде көрмеген кісілер мен бәрі келіп жаға жаға деп амандасып жатады. Сонда ойлайтын, мен бүкіл қаланы танитын сияқты көрінетін мен әкем. Әкемді де бәрі таниды, менің әкем де бәрін танитын сияқты болып. Қалай соншама кісі есінде қалай сақтап қалады деп таңғалатын мен кішкентай кезімде. Бір таңғалатын нәрсе. Одан кейін анам 20 жыл бойы ауылда қызылшада жұмыс жасаған кісі. 25 жыл бойы тігінші болып ауылда дом бұйта дейді. Сол домбойтада тігінші болып жұмыс істеген. Кей кезде жұмыстан түскі уақытта түстенуге келмей қалады, сол кезде әкем анамсыз тамақ іше алмайды. Енді біз баламыз, біз баласына сол кезде біздің бақша үлкен болатын, екі үлкен бақша. Жаңағы алма, жеміс, бәрі түгел көп болатын бізде. Жүзім, өрік, шие, тапшаға қорып қояды, тапшаға жаңағы түсте шай жасаған кезде көшеден қарап отырады, көшеден біреу өтіп баратса, ой бәленше бері келді, қайда барасың? Үйге обедке барамын. Үйіне аласың, кел маған деп осы жерге көшеде өтіп баратқан кісіні шақырып алып тамақтанатын, тамақ беретін. Сөйтіп әңгімені көйтіп отырып, терлеп отырып шай ішетін. Осындай есте қалған нәрсе. Сосын біздің енді бақшада барлық жеміс жидек өскеннен кейін есімізде болды. Кішкентай бала кезде енді өзімізде де болды. Балалар енді жаңа ұрлыққа түсіп, алма ұрлайды, шие ұрлайды. Сол кезде кей кезде ұстап алса айтатын. Әй, сен неге ұрлайсың? Ұрлама, керек па? Маған кел, мен саған өзім салып беремін деп жаңағы ұрлыққа түскен баланың қалтасын жаңағы шелекпен салып беретін жаңағы керек затын. Біздің жаңағы бақшадағы жеміс жидек өте керемет өсетін, елдің бәрі қызығатын. Өте ұқыпты болатын ісіне. Сосын мысалы азанда тұрған кезде малды өріске шығарып болғаннан кейін міндетті түрде есіктің алдына аулаға су шапқызып, соны біз сыпыратынбыз. Сосын кешке қарай мал келгеннен кейін дәп солай жаңағы өзі моторды қосып қойып су шашады, біз соны сыпыратынбыз. Біздің жаңағы бақшада жоңышқа орсақ, жаңағы не жаңағы арам шөбін жұлсақ та бір қылтық қалдырмайтын. Өте сондай тазалыққа, сондай бейім кісі болатын. Тамақ жеп болғаннан кейін, жаңа дастарқан жинап болғаннан кейін нанның қылтығы жатса, осы біреу нанның қоқымы үшін де сұраламыз деп бізге нанның қоқымын жинатып қойды. Осындай тәрбие көрдік әкемізден. Анамыз 14 құрсақ көтерген кісі. 51-ші жылы олар отау құрған, бірақ балалары тұрмай алынған. Үш ұл бір қыз 6 айға келіп, 8 айға келіп жасқа толып шетінеп берген екен. Ол заманда енді кіші медицинаның дамымаған кезі, сол анам марқұм айтып отыратын, 14 құрсақ көтердім, оның 5-6-ау шетінеп кетті, одан кейін түсіктері бар деп, содан 6-ауымыз қалған. Ең үлкеніміз әпке, 59-шы жылғы әпкем, одан кейін ағам 61, содан кейін тағы 3 әпкем, сосын мен ең соңғысы. Анамыз мұнда өмірінің соңына дейін өлгенше намазда болды. Намазын тастамайтын, оразасын ұстайтын, оразасын тастамайтын. Соңғы өмірінің соңғы бір 5-6 жылы
мына екі дізесіне жүре алмай қалды. Сонда бір аңғай қолынан тәспиғы түспей дұға қылып отырады терезеге қарап. Анамыз кішкене қалай айтсам болады. Әкеміз көңілшек болатын. Абырлап анда-санда бір зекіп қойғаны болмаса бізге қол тигізген емес. Көбінесе сөзбен, ақылмен бізге тәрбиелейтін. Анамыз енді анда-санда жаңағы май қырықтан тәрбиелеп қоятын, ұрсатын кішкене тұйықтау кісі. Бір үйдің үлкені анамыз, бір әулеттің үлкені. Әрине табаныма тікен кірсе де ананың жүрегі сырқырап тұрады. Мен әскерге кетердің алдында гитарамен әйтеуір әу деп өзімше домбырамен гитарамен ән айтатыным бар еді. Оны тіпті үйдегілер де білген жоқ, мен өте ұялшақ болатынмын. Мен кітапты өте көп оқитын кішкентай кезімде. Сол әкемнен қалған, мүмкін әкемнің қан арқылы келген қасиет шығар, кітапты өте жақсы көрдім. Кітап оқитынымды біледі, өзім жалғыз өзім суық бөлмеде жататын, ұйықтап қалмау үшін ерте тұрып кітап оқитын, түннің ортасына дейін кітап оқитын. Сонда анам жүретін, осы бала кітапты сен көп оқисың шамадан тыс деп. Мен орыс мектебінде оқығанмын, сосын кішкене орысшалаусың деп маған кінәратын айтатын, кішкене қазақи болсайшы, ымды түсінбеген дымды түсінбейді деп, қазақи сөзге кішкене қазақи сөздің көркін түсінуге тырысу керек деп солай өзінің ақылын айтып жүретін. Сол әскерге кетер кезде менде романтик деген магнитофон болды. Сол романтик деген магнитофонға бір кассетаға толық өзім гитарамен әндердің бәрін жазып, сөйтіп кетер кезде анама табыстап кеттім, мынаны мен жоқ кезде тыңдайсыз деп. Сонда екі жыл бойы менің гитарамды қабырғаға іліп қойып, ешкімнің қолын тигізбей, мына менің баламның гитарасы деп әнімді тыңдап, көзіне жас алып отырады екен. Өмірінің соңына дейін сол бес уақыт намазы бір қуанатын, сол Алладан әрдайым дұға қылып тілеуімізді тілеп отырды анамыз. Бір әкеміз ерте қайтқаннан кейін енді бүткіл ауыртпалық әрине анамыздың мойнында болды. Бәрімізді өсіріп, өндіріп, қыздарды тұрмысқа беріп, ұлдарды үйлендіріп дегендей немерелерінің, шөберелерінің қызығын көріп кетті. Алла тағала бізді бұл өмірге жарату себебі біздің ең үлкен бір бұл дүниедегі, бұл өмірдегі мақсатымыз ұрпақ жалғастыру ғой. Былай қарап отырсаң, қалған кәсібіміз, күнделікті өміріміз, жаңағы баспанамыз дейді, киім кешек ішер тамағымыздың бәрі ол өтпелі. Алла тағаланың қазынасы шексіз, өзі нәпақамызды біз туылмай жатып нәпақамызды жазып қойған. Ал енді ең үлкен біздің парызымыз, міндетіміз ұрпақ жалғастыру. Әрине ұрпақ жалғастырғаннан кейін оның тәрбиелі, білімді, иманды болуы ата-ананың ең бірінші мақсаты. Анамыздың алдындағы парызымызды қанша жерден біз оны алтыннан тас жасап отырғызсақ та оны өтеп біту мүмкін емес нәрсе ол борыш. Әкенің алдындағы парызды сол борышымызды мүмкін емес нәрсе бәрін өтеп болу, бәрін толық өтеу. Бірақ пәленшенің баласы ғой. Әкесі жақсы, міне бала, баласы жақсы болып сол ұрпақ жалғастырып әкесінен ата-анасына жақсы сөз естірту міне біздің балалық парызымыз деп ойлаймын. Ата-ананың парызы да сол кейін өздерін жаманатта қылмайтын, Құдайдың алдында, жаратушының алдында өздерінің жүзі жарық болу үшін жақсы ұрпақ қалдыру деп ойлаймын. Ал енді ұрпағы иманды болып атса, білімді болып атса, парасатты болып атса, рухты болып атса, мен ата-ананың қадірін білгендігі сонда деп ойлаймын. Әр ұрпақ ата-анасына өзінің жақсы білімімен, мейірімімен, ілімімен, иманымен парызын өтеу керек.